Өткен жылы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі жанынан республикалық ақпараттық ағартушылық штаб құрылды. Штабтың негізгі міндеті аймақтарды аралап, сыбайлас жемқорлыққа қарсы үгіт-насихат жүргізу. Бүгін агенттік өкілдері жастармен кездесу өткізді. Өткен жылдың қараша айында, 28 қарашада сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік жанынан республикалық ақпараттық ағарту үгіт-насихат штабы ашылды. Сол штабтың басына маған сенім артып, сол штабтың басына мені шақырды. Енді үгіт-насихат штабының, ақпараттық ағарту штабының ең бірінші алға қойған мақсаты, мынау бүкіл халықтың ішінде жастар бар, орта буын бар, үлкен буын бар, ауыл бар, аудандар, қала, үлкен мегаполистерде барлық жерін аралап, осы сыбайластық пен жемқорлыққа қарсы тұру, ол жалғыз ғана агенттіктің ғана қызметі емес. Сыбайластық пен жемқорлыққа қарсы күресу әр қазақстандықтың қызметі. Әр қазақстандықтың өзінің жеке таңдауы. Иә, біз осы жаңағы дертке шалдыққан қоғамның ішінде тұншығып қаламыз, иә болмаса осы дертке әрбір азамат, әрбір жаңа қазақстандық қарсы тұру керек. Қоғамда жемқорлықтың белең алып бара жатқаны жасырын емес. Жұмысқа орналасу, емтихан тапсыру, тіпті құжат рәсімдеу үшін де қазақстандықтардың бәке сәкенің көмегіне жүгінетіні рас. Бірақ бұл дәурен өтті, дейді штаб жетекшісі. Жемқорларды түрмеге жауып, оларды елден аластатқанмен олардың саны өзгермейді. Болашақ жас мамандар пара алу, мемлекетті сату ауыр қылмыс екенін бойларына сіңіруі керек. Қоғамның өзгеруі де жастарға байланысты. Оны үлкендер жоғары жақтан өздері бастап күреспегесін. Біз олар жемқорлық туралы көп шара өткізу керек, және олар шынайы өткізу керек, әр жерде жастарға тарату керек деген сияқты. Республикалық ақпараттық ағартушылық штаб тобы Қазақстанның барлық облысын араламақшы. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес одан әрі күшейтіледі. Бұл әлем назарын өзіне аударған қауіпті дерт. Сондықтан жемқорлыққа қарсы күрес тоқтамау керек, дейді штаб басшысы. Гүлнара Мәлік, Сергей Калашников, Тәулік.